Олимпиада чемпионы Светлана Подобедова Алматыда өтетін әлем чемпионатына қатыса алмайды. Бұл жөнде ауыр атлетикадан ұлттық құраманың бас бапкері Алексей Ни мәлімдеді. 75 келіде өнер көрсететін жерлесіміз жоқ жерден жарақат алып қалған. Енді оның орнына Ана Нұрмұхамбетова ел намысын қорғамақ. Айта кетейік, ауыр атлетикадан Алматыда өтетін әлем чемпионаты ертең басталады. Оған 78 елден 683 спортшы қатысқалы отыр. Байрақты бәсекеде Қазақстан атынан 19 ауыр атлет өнер көрсетеді. Олардың арасында Илья Ильин, Майя Манеза, Зульфия Чиншанло сияқты ұлт мақтаныштар да бар.